Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы, студияда Гүлнұр Жакен. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Мемлекеттік тілдің қолданысы енді қатаң қадағаланатын болады. Қаламызда жаңадан құрылған мирас қоғамдық кеңесінің белсенділері нақты жұмыс жасауға кірісіп кетті. Оразаға орай бірқатар кәсіпкерлер өз тауарларын тұтынушыларға арзан бағамен ұсынуда. Балалар реанимациясы және қарқынды терапия денсаулық сақтау басқармасының ұйытқысымен облыста шеберлік сабағы өтті. Мемлекеттік тілдің қолданылысы енді қатаң қадағаланатын болады. Қаламызда жаңадан құрылған мирас қоғамдық кеңесінің белсенділері нақты жұмыс жасауға кірісіп кетті. Кеңес құрамына ақын жазушылар, мәдениет пен білім, облыстық тілдерді дамыту бөлімдерінің басшылары мен зиялы қауым өкілдері шақырылды. Аталмыш қоғамдық ұйымның алғашқы отырысы тіл мәселесіне арналды. Қоғамдық кеңестің негізгі мақсаты шығармашылық зиялы қауым өкілдерінің идеялары мен күш-қуатын мәдениет пен өнер, тарихи мәдени мұраларды сақтау саласындағы мемлекеттік саясатты жүзеге асыруға бағыттау. Бір айта кетер жайт, мемлекеттік тілді меңгеру кассет жүйесі бойынша сертификат алумен дәлелденеді. Биылғы жылға дейін бұл сертификат алған азаматтар өте аз, облыстың көлемінде 235 адам ғана алған екен, көбісі мына медициналық университетінің ұстаздары мен Назарбаев интеллектуалдық мектебінің бұл ұстаздары, сонымен қатар болашақ бағдарламасы бойынша тапсырып жатқан азаматтар. Ал енді біз биылғы жылдан бастап осы мемлекеттік қызметшілерді азаматтық қызметшілер қатарынан санаттарынан осы сертификат тапсыруға үлкен мән беріп қазір тапсырып дайындап жатырмыз. Аталған қоғамдық кеңес партия мен мемлекеттік органдардың, үкіметтік емес ұйымдардың жалпы қоғам арасындағы тиімді іскерлік байланыстарды нығайтуға бағытталған кеңесші орган болып табылады. Нұр Отан партиясының 15-ші съезінде қабылданған саяси доктринада мемлекеттік тілді халқымыздың мәдениеті мен тарихи мұрасын кеңінен насихаттау мәселелері партия қызметінің басым бағыты болып белгіленді. Сондықтан зиялы қауымның қоғамдық кеңестегі ашық пікірлері мен ұсыныстары жұмыс сапасы мен нәтижелілігіне қоғамдық бақылауды күшейтуге ықпал етпек. Кейінгі жылдармен салыстырмалы түрде қарағанда ілгерілеу бар. Қазіргі мынау мемлекеттік қызметке болсын, болашақтына алаңдаған адамның барлығы мемлекеттік тілді өзінің мұқтаждығы, өзінің керек екенін сезініп, осының аясы да әрбір мемлекетке қызметке тұратын адамдардың өзінің мемлекеттік тілінің мәртебесін биіктетуге қосқан үлесі деп ойлаймыз. Аномастика мәселелері де кеңес отырысы мүшелерінің талқысына салынды. Шағын және орта бизнес объектілерін тексеруге тыйым салынғалы бері, біраз жұмыстарға қиындықтар туындаған. Осыған байланысты тілдерді дамыту жөніндегі басқарма жұмысы тек рейдтер мен түсіндірме жұмыстарын жүргізуге ғана шектелуге мәжбүр. Тіпті қазақ тілінде сауаттылыққа тарту мақсатында ұйымдастырылған сайысқа облысымыз бойынша 3219 нысан қатысса, оның 568-інде мемлекеттік тілде жазуда заң бұзушылықтар анықталған. Солардың ішінде тек 165 нысан ғана аталмыш қателерін жөндеген. 2015 жылы әрине бұл бағыттағы жұмыстарға біраз мораторий жарияланып жұмыстар жүрмей тұр. Дегенмен де биылғы Ұлы Отан соғысының 70 жылдығына орай осы біраз елді мекендерге, көшелерге Ұлы Отан соғысы батырларына бірнеше орден алған, жаңағы елінің алдында үлкен еңбек сіңірген азаматтарға аттарын беру жөнінде осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Зиялы қауым өкілдері бас қосқан жиында туындаған пікірлер мен ұсыныстар назарға алынатын болады. Сонымен қатар мәдениет пен өнерді дамыту мәселелері жөніндегі кеңес биыл ел бойынша тойланатын мерекелерді ерекше назарда ұстайды. Оны өткізу кезінде елбасының ысырапшылдыққа жол бермейік деген тапсырмасын да жіті қадағалайды. Яғни шараларды өткізген кезде қаржыны сән салтанатқа ғана ысырап етпей, өскелең ұрпақ үшін тәрбиелік мәні зор істердің ұйымдастырылуына күш салмақ. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда республика даңғылында үлкен әріпті жазулар пайда болды. Аудор деп аталатын тұғырда «Мен Қарағанды» деп үлкен әріптермен таңбаланып, жалғасы ретінде жүректің суреті қойылыпты. Осы жазу бүгін Инстаграм әлеуметтік желісінде дауға айналды. Орталық көшедегі бадырайып тұрған өрескіл қателікті біреулер екі әріпке қаржы жетпей қалды ма десе, біреулер қаламыздағы қазақша білмейтін идеологтар мен әкімдер жазған ғой деп мысқылдаған. Ал аудорды жасаушы компания болса, бұл әлі аяқталмаған дүние екендігін айтып ақталды. Әлеуметтік желі шулаған соң компания қызметкерлері көрікті әріптерді жасырып қайта орап тастапты. Тапсырманы орындаушы виза жарнама агенттігі арнамызға сұхбат беруден бас тартты.
Оразаға орай бірқатар кәсіпкерлер өз тауарларын тұтынушыларға арзан бағамен ұсынуда. Мәселен, Октябрь ауданы бойынша 10-нан астам сауда нүктесі Рамазан айында жеңілдіктер жариялаған. Сауабы мол бастама Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ұсынысы бойынша жүзеге асуда. Шаһар тұрғындары болса, игілікті іске қуанышты екендіктерін жеткізіп жатыр. Қарағанды облысында 50-ден астам кәсіпкер тауар бағасын төмендетті. Оның ішінде көбінесе азық-түлік арзандатылуда. Себебі ораза кезінде ең көп өтетінде осы азық-түлік жеміс-жидектер. Саудагерлердің саудаға шығарған заттар көп өткені өздеріне де тиімді. Халықтың шама-шарқына қарай тауарлардың қол жетімді болғаны тұрғындарға да пайдалы. Бағалар төмен по сравнению бұрынғы бағадан гөрі. Жақсы болды негізі осы Рамазан айында осындай бағаны түсіріп халыққа осындай жақсылық істеп жатқанына. Иә, осы ораза айында біз тауарды көбіректеп аламыз, өйткені бағасы да төмендеу болады и продукты көбіректеп ал. Еліміздің бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлының ұсынысымен биылғы жылда кейбір кәсіпкерлер тауарларының бағасын 20-50%-ға дейін арзандатты. Бала Қажы мешіті Октябрь аудандық әкімшілігімен және кәсіпкерлермен өзара келісім шарт жасаған. Үлкен супермаркеттер мен коммуналдық базарлар сауда орнының жалға беру ақысын төмендетіп, саудагерлерге де жағдай жасалуда. Аталмыш дәстүр 10 жылдан бері жалғасып келеді. Бұл түрде осылай жасаған әкиматының кездесі барлығын осы кәсіпкерлер шақырып бастарын қосып айтқан осы жағдай. Бұл түрде осылай жағдай болған. Бейілді қараса күнде жақсы жағдай жалғасып жатыр иншалла. Осы орын ішінде көбірек жақсылықтар істегеніміз өте абзал. Сол үшін осы жақсылық көбейе берсін деп Алладан тілейміз. Рамазан айы біткенше кәсіпкерлердің көмегімен мешіттерде ауызашар жасалады. Онда ораза ұстаған мұсылмандармен қатар ғаріп міскіндерге де тамақ беріледі. Кейбір жағдайы төмен отбасыларға қалталы азаматтар үйлеріне де апарып жәрдем беруде. Ораза айының сауабы көпшілікке жетіп жатса, үлкен үміттің ақталғаны дейді мешіт имамдары. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жасыл ел жастар қатарынан жасақталған топтар қаламыздың орталық саябағында тазалық жұмыстарын бастап та кетті. Қарапайым оқушылар тобынан құралған жасақ абаттандыру мен көгалдандыру жұмыстарына шырайланған шілденің таңымен таласа кірісетін көрінеді. 10-ші сынып оқушысы Әселдің де бұл еңбек жолындағы алғашқы қадамы. Жазғы демалысты көгілдір экран мен ғаламтор алдында өткізгенше, қоғамға пайдалы іс жасауды ұйғарған. Әрі жаңа оқу жылына қажетті оқу құралдарға кететін шығынды өзі көтермек. Туған туыстары Әселдің жұмыс істеуге деген құлшынысын ерекше қолдаған. Мен әрине өз сыныптастарымды осы жұмысқа шақырамын. Өйткені бұл өте пайдалы. Саябақты тазалау. Өз үшін тазалайсың. Және бұл жерде серуендеуге жақсы. Өзіме ұнайды бұл жұмыс. Таңғы 8-ден түскі 3-ке дейін бір топ жастар қаланың тазалық жұмыстарына бір кісідей атсалысады. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші, әпсетте үлкен бір аумақта қоқыстан тазартып шықты. Олардың айтуынша жастарға экологиялық білім беріп, оларды еңбексүйгіштікке, патриоттыққа, жинақылық пен тазалыққа тәрбиелейтін жасыл ел бағдарламасының өскелең ұрпақ үшін маңызы зор. Әрі ұйымшылдық пен еңбектенуге жетелейді, дейді өз қаласына пайдасын тигізуге мүдделі жастар. Күннің аптап ыстығына қарамастан жұмыс істеуге ынталары зор. Жұмысқа уақытында келіп, өздеріне берілген тапсырманы дер кезінде орындайды. Бұл тұрғыда мекеме басшылары да дән риза. Они делают огромную работу. Олар өте үлкен жұмыс атқаруда. Ескі шөптердің қалдықтарын тазалап, орталық саябақ аумағын тазалауда. Олар қоқыстарды шығаруға көмектессе, қыздар жағы гүл шоқтарына күтім жасайды, суарады. Одан қала берсе, жол жиегіндегі бордюрларды ағартады, орындықтарды бояйды. Осылайша саябағымыздың таза да әдемі болуына өздерінің үлкен үлестерін қосуда. Бұл үшін оларға үлкен рахмет айтамыз. Биыл қаламыз бойынша жасыл ел жасағының құрамында 120-ден астам адам еңбек етуде. Оларға жалақы республикалық және жергілікті бюджеттен бөлінген қаражаттан төленеді. Жұмыс істеуге құлшыныс білдіргендердің саны көп болғандықтан өтініштер енді тамыз айында да қабылданатын болады. Меруерт Балкиева, Жасан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Балалар реанимациясы және қарқынды терапия. Денсаулық сақтау басқармасының ұйытқысымен облыста шеберлік сабағы өтті. 35 дәрігердің басын қосқан дәрісте ақ халаттылар заманауи құрал жабдықтармен қалай қолдану керектігін үйренді.
Науқастарды күрделі отадан кейін күтуге мүмкіндік беретін құрал жабдықтармен танысуға дәрігерлер әдетте Астана, Алматыға баратын. Ол екінің біріне бұйыра бермейтін де. Облысымызға халықаралық деңгейде тәжірибе жинаған мамандар облыстық ақ халаттылармен бар білгенін бөлісіп, мониторларды қыр-сырын түсіндірді. Әдетте мұндай оқу дәрісі 15-20 адамға ғана арналған. 35 дәрігердің құлшыныс танытып сабаққа қатысқанына өте қуаныштымын. Өйткені жаңа құрылғымен жұмыс істеу өте қиын және абай болуымыз керек. Бұл сабақ тек елімізде емес, Испания, Италия елдерінде де қарқынды өтуде. Наркоздық тыныс алу аппаратурасы, қан қысымын, тамыр соғуын тіркейтін арнайы өлшеуіш мониторлары науқасты отадан кейінгі жағдайын толық көрсетеді екен. Ота жасау кезінде де пациенттің максималды қауіпсіздігін де қамтиды. Плохо проводится в нижний отдел аппаратуры, да? Есть клипы, да, клипы, раз. Жалпы дәріске 35 дәрігер қатысты. Денсаулық сақтау басқармасы тағы Теміртау, Абай, Балқаш, Жезқазған қалаларындағы емханаларға барып, сабақ өткізуді жоспарлап отыр. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық тұрғын Наталья Пастрон және оның 12 жасар қызы көмекке мұқтаж, әлеуметтік емес рухани көмек керек. Анасы мен қызы отағасынан зәбір көруде. Отбасы екіге бөлініп кетсе де заң бойынша әкесі баласымен кездесіп тұруға міндетті. Алайда қыз бала әкесінің көргісі келмейді. Оның үстіне Ладаның сөйлеу мәнерінде психологиялық ауытқушылық бар. Ал отағасы Евгений Булыгиннің шындығы басқа. Айтуынша, бұрынғы әйелі оны барлық құқықтарынан айырып, қызын Ресейге алып кетпекші. Наталья қызымен бірге редакциямызға Астанадан арнайы келді. Оның айтуынша, бұл соңғы үміт. Себебі құқық қорғау органдарына барғанмен қажетті нәтижеге қол жеткізе алмаған. Заң бойынша Лада әкесімен міндетті түрде көрісуі керек. Алайда анасы мен қызының пікірі бір шығып отыр. Оларға шаңырақ иесінің қажеті жоқ. Кезінде әлсіз жандарға білек күшін көрсеткендіктен баланың үрейі ұшып, тілі байланған кездері де болған. Бұл туралы психологтың анықтама қағазы да бар. 3 жыл бұрын ол менің ең үлкен әпкемді соққыға жықты, сөйтті де оны екінші қабаттан лақтырып жіберді. Бұл сұмдық оқиға болды. Мен оның барлығын да көрдім. Наталья Пастрон күйеуімен бірге 22 жыл шаңырақ көтеріп тұрған. Осы уақыт ішінде неке тек өкініштер мен сәтсіздіктерден құралған. Тіпті әйелдің қолында күйеуінің шизофрения диагнозымен ауыратындығы туралы диагноз қойылған қағазы да бар. Енді анасы қызының денсаулығына кері әсерін тигізетін сыртқы жағдайлардан қорғағысы келеді. Әкесімен қарым-қатынас Ладаға психологиялық жағынан кері әсерін тигізетін көрінеді. Я хочу оградить ребенка. Мен баламның қарым-қатынасын шектегім келеді, себебі ол әкесімен араласқысы келмейді. Түсінем, ол қазір жасөспірімдік кезеңді бастан өткеруде. Тіпті баламен кездесуге өзінің бірге тұрып жатқан әйелмен келген кездері де болған. Оның бұл қылығы ажырасқаннан кейін баланың онсыз да психологиялық жағдайын одан әрі өршітіп жіберді. Ладаның әкесі Евгений Булыгин өз жағынан мұндай қылықтардың болмағанын айтады. Оның сөзі бойынша Наталья нағыз алдамшының өзі. Сот процесі де бірнеше уақыт бойы созылып келеді. Сондықтан да өзіме қарсы айтылған сөздерге етім үйреніп кеткен дейді Евгений бізге телефон арқылы берген сұхбатында. Наталья Робертовна қызыммен кездесуге үнемі кедергі жасайды. Оған сенің әкең жаман дегенді санасына сіңдіріп қойған. Бала анасының күнде айта бергенін тыңдаған соң әрине мен туралы ойда бұзылатыны шындық. Күрделі отбасылық қарым-қатынас ең бірінші ерлі-зайыптыларға емес, балаларға кері әсерін тигізеді. Діни жағымсыз әсерлерден зардап шеккендерге көмек қолын созатын бейімдеу орталығының жетекшісі Николай Мерзляковтың пікірінше, бұл екі жақтың да қателігі болып саналады. Қиындықтар туындаған жағдайда ұйымның 97-45-85 сенім телефонына хабарласуға кеңес береді. Әрине, бұндай жағдайда ең бірінші кезекте құқық қорғау органдары мен прокуратураның көмегіне жүгінуге кеңес береміз. Тартысқа толы отбасы мәселесін алдағы уақытта сот қарайтын болады. Тек әділ қазылар ғана кімнің дұрыс, кімнің бұрыс екеніне көз жеткізеді. Ал біз бар болғаны тек балалардың бақытты болғанын қалаймыз. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Астана қаласының туған күніне қарағандылықтар да қызу дайындалып жатыр. Елорда күні еліміздің бас шаһарында қызықты шаралар өткізілмек. Оған қаламыздағы заманауи өнер мектебінің тәрбиеленушілері қатысатын болады. Олар мерекенің жабылу салтанатында өнер көрсетіп, астаналықтарға жарықты шоу ұсынбақ. Айтулы мерекеге дайындалып жүрген Айгерім Жармұхаметованың ағаш аяқты үйреніп жүргеніне 4-ші апта болыпты. Темірден жасалған мына қондырғыны қазақтың ұлттық киімі жасырып тұр. Шілденің 6-сы күні болашақ қаржыгер мыңдаған халық алдында алғаш рет өнерін көрсетпек. Сондықтан бойжеткеннің қобалжитындай жөні бар.
Особенно то, что этот парад будет проходить на улице. Брусчатка, много детей, много людей. Все захотят сфотографироваться, рядом постоять. Вот. И более того, это крупномасштабное мероприятие, оно посвящено Дню столицы. Это не просто какой-то праздник. И ну, мы очень хотим поучаствовать там, потому что для нас это очень важно, участвовать везде. Астаналықтар қарағандылық ұжымды Қазақстанда теңдесі жоқ ірі жобаларда өнер көрсетуге шақырыпты. Бұл ағаш аяқта жүретіндердің шеруі мен қайырлы кеш бағдарламасы. Ал жарықты шоумен ұйымдастырушылар мерекелік концерттің шымылдығын жабуды жоспарлап отыр. Мы впервые на этот праздник были приглашены в город Астану. Для нас это очень большой и важный этап. Мы будем представлять наш город, наш дворец детей и юношества в столице и будем радовать жителей. Ну, мы считаем, что это довольно почетная миссия. Предстоит нам ее выполнить. Я надеюсь, что наше выступление, выступление нашего коллектива понравится зрителям. Потому что, ну, это, на мой взгляд, довольно необычное для Казахстана шоу, парад ходулистов. Мы тоже будем впервые, как говорится, представлять свое мастерство. И мы надеемся, что это будет очень яркое, впечатляющее зрелище. Сау кесілмеген бұл қойылымды тамашалау бақыты әлі ешкімге бұйырмаған. Өнерпаздар елордада өтетін басты дайындық шараларына қатыспайтындықтарын айтады. Сол себепті де балдақтардағы жүріс пен жарықты шоуды ұйымдастырушылардың өзі алтысы күні кешкісін тамашалайды деп күтілуде. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл елордамыз 18 жасқа толуда. Еліміздің шет-шетінде Астананың туған күні үлкен көлемде аталып өтіледі. Кеншілер қаласы да қалыс қалмай бірқатар мерекелік шаралар ұйымдастырып жатыр. Биыл Ару Астана күнін тойлау ертеңнен бастау алмақ. Тәуелсіздік алаңында Саған Астана атты мерекелік эстафета өтеді. Ал 6 шілде күні сағат 12-ден Асқақтай бер елімнің астанасы атты бағдарлама Дос жағалауында басталмақ. Саябақтарда сурет көрмелері болса, Майқұдық Сұрыптау елді мекендерінің мәдениет үйлерінде концерттік шаралар болады. Барлық келушілерге Астананың тарихы тағы бір рет насихатталып, тамаша әнмен би ұсынылмақ. Әрине, біз Қазақстанның жаңа гүлденген астанасы жайында шер тарқатамыз, тарихқа тоқталамыз. Болашақ жастар күн санап көркейіп, жаңа қадамдарға басқан Астананың тарихын білуі керек. Астанамыздың туған күні қарсаңында еліміздің танымал кабельдік операторы бағалы сыйлықтар үлестіреді. Бәйгеге тұрмыстық техникамен қатар екі Toyota Camry автокөлігі тіркелген. Ұтыс ережесі мен қатысу шарттары жайында келесі сюжетте. Тамашала да ұтысқа ие бол. Алматы кабельді операторының ұраны осындай. Компания тарапынан бағалы сыйлықтарды ұтып алуға болады. 6 шілде Астана күніне орай Алматы қызметін адал тұтынушылар арасында екі бірдей Toyota Camry көлігін және теледидар мен смартфон, сондай-ақ планшет тағы басқа заттарды ұтысқа салады. Алматыдан бағалы сыйлық алудың шарты қарапайым. Ол үшін бар болғаны Алматы қызметінің құнын уақытылы төлеу жеткілікті. Ал лотереялық билеттің нөмірі ретінде келісім шартта көрсетілген сандар алынады. 6 шілде күні уақытылы төлем жүргізген абоненттер бұл шараға автоматты түрде қатыстырылмақ. Мы все делаем для клиентов. Алматыда өзінің клиенттерін қуантудан жалықпайды. Осы маусымда біз рейтингі жоғары тағы 11 арнаны қостық. Біз ай сайынғы қызмет құнын уақытылы төлеп жүрген клиенттерімізге алғысымызды білдіру мақсатында осы шараны ұйымдастырдық. Ұтысқа қатысудың шарттарын Алматы сайты мен оның кеңсесінен білуге болады. Бағы жанған абоненттер мен компания өкілдері өздері тілдеседі. Ол телефон немесе электронды пошта арқылы жүзеге асады. Егер телефон нөміріңіз бен поштаңыз өзгерсе, бұл жайлы дәл қазір хабар беріңіз. Компания өкілдері ұтыс басталған мерзімнен бір ай ішінде жеңімпаздың есімін анықтап, жағымды жаңалықтарын жеткізеді. Мы разделили. Бірінші ұтыс ойыны жуық арада өтеді. Ал екінші кезең 90 айына жоспарланған. Ол кезде Алматы мен Астанада орналасқан екі пәтер ұтысқа түседі. Міне сондықтан жазғы ұтыс ойындарынан кейін келесі бағалы сыйлыққа қол жеткізу үшін оның қызметін тұтынып ай сайынғы төлемді уақытылы жүргіз. Бұл жолғы маусымда жағымды сәттер молынан. Ол үшін Алматыға қосылып оның тиянақты клиенті болу жеткілікті. Тәжірибе көрсеткендей Алматыға өзінің клиенттерін әр қашан қаперінде ұстай және оларды қуантудан жалықпайды. Бүгінгі айтарымыз осы. Алда ауа райы болжамы және орыс тіліндегі жаңалықтар. Эфирде жүздескенше.